Сәлем достар, Рухани Storytelling каналына қош келдіңіздер. Көгершіннің неден пайда болғаны туралы әңгімелейтін боламыз. Ертеде Адам ата мен Хауа ананың жалғыз ұлы болыпты. Олар сәбиін жақсы көргені сонша бір-бірінен қызғаныпты. Қызғаныш түбі жанжалмен бітіп, жиі ренжісіп тынады екен. Бір күні әдетінше ұрыс-керіс басталады. Құдайға олардың бұл қылығы жақпайды, сондықтан сәбиді құсқа айналдырып, ерлі-зайыптының жанжалын жек көремін. Ұрыс болған үйге 40 күн ырыс жоламайды, береке орнамайды. Бала махаббаттың жемісі еді. Сендер оны ерегестің себебі етіп алдыңдар. Сондықтан сәбилеріңді құсқа айналдырдым дейді. Осыдан соң олар тәубеге келіп, татуласып, Құдайдан кешірім сұрапты. Кейде ібіліс азғырып, екеуі ұрса бастаса, үйдің шатырына кептер келіп қонады екен. Кептерді көргенде ұлдары еске түсіп, қайта татуласады. Осылайша кептер татулықтың нышанына айналыпты. Кептерді көрсе, Хауа үйге келіп тұр деп айқайлаған деседі. Хауа ананың құрсағынан өрбіген ұрпақ та құстың атын келіп тұр атап кетіпті. Заманнан заман озғалы бұл сөз кеп тұр, кейін келе кептерге өзгеріпті. Сәби құсқа айналғанда аппақ көйлегі болған екен. Ақ көйлегі аппақ қауырсынға айналыпты. Жұрттың ақ кептер көрсе, оны Адам атаның баласы деп атайтыны осыдан екен. Әрі қарай кептердің қалай көгершін аталуы туралы әңгімелейтін боламыз. Лұқпан хәкім аң құстың тілін білген екен. Бірде-бір үйге қонаққа келеді. Сол үйдің шатырына бір кептер ұя салыпты. Ол уілдеп дыбыстайды. Үй иесі: «Уа хәкім, сіз құстың тілін білгір данасыз ғой. Мына кептер шатырыма келіп ұя салып еді, осылай жиі уілдейді. Сол не деп жатыр екен? Білсеңіз, айта отырыңыз» депті. Хәкім басын көтеріп: «Бұл кептер көсеген көгерсін деп тілеп жатыр» депті. Үй иесінің бойжеткен қызы бар еді. Айтқандай, ертесіне оған біреу құда түсіп, қызы жақсы жерге ұзатылыпты. Ертеде қыздың бөлмесін қосаға деп айтқан, ал қосағаның есігін немесе шымылдығын көсеге дейтін болған. Кептердің қосаған көгерсін деп уілдегені қыздың тезірек тұрмысқа шықсын деген тілек екен. Осы оқиғадан соң жұрт кептерді көгерсін, кейін келе көгершін атап кетіпті. Келесі кезекте көгершін туралы қызықты мәліметтер. Бұл кішкентай құстардың ұзындығы 40 сантиметр, ал салмағы 400 граммға дейін жетеді. Бүгінгі таңда олардың 35 түрі белгілі. Көбінесе орманды жерлерді мекен етеді. Тек көк көгершіндер ғана қалалық ортада өмір сүруге бейімделген. Адамдар көгершіндерді шамамен 5000 жыл бұрын қолға үйретіп алды. Бастапқыда бұл құстарды ет үшін өсірген. Бірақ қай жерде болмасын өз ұясына апаратын жолды ұмытпайтындығын байқап, оларды хат жеткізушілер ретінде қолдана бастады. Сонымен қатар көгершіндер өз төзімділігімен ерекшеленген. 3000 километр қашықтыққа 140 км/сағат жылдамдықпен ұшып барған. Сол себепті бұл құстар хат тасымалдаудың ең жылдам тәсіліне айналған. Көгершін туралы киелі кітаптарда жазылған. Су тасқынынан кейін Нұх пайғамбарға зәйтүн бұтағын осы құс әкеліп апаттың аяқталғаны жайлы хабарланған. Ал екінші дүниежүзілік соғыс біткен соң Пабло Пикассо есімді әйгілі суретші осы сәтті өз туындысында бейнелеген. Сондықтан оны бейбітшілік көгершіні деп атап кеткен. Табиғатта өмір сүру ұзақтығы өте қысқа, 6 жыл ғана. Бұған азық-түліктің жетіспеушілігі, вирустық аурулар, жыртқыш аңдар және ауа райының суықтығы себеп болып отыр. Егер туылғаннан бастап үй жағдайында өмір сүрсе, онда 15-20 жыл тіршілік етуі мүмкін. Көгершін дәндермен, жидектермен және кейбір жағдайларда жәндіктермен қоректенеді. Қала көшелерінде мекен ететіндері бидай, жүгері, сұлы және арпаны тұтынуы мүмкін. Олар адамдар көп жүретін аумақтарда ұя салады, өйткені мұндай жерлерде азық табу оңайырақ болады. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.